Ядролық энергетика, энергетикалық қауіпсіздік. Осылай деген бір топ ғалым Алматыда бейбіт атомды пайдаланудың артықшылықтарын талқылады. Сарапшылардың сөзінше, АЭС энергетикалық қауіпсіздіктен арылып, климаттың өзгеруіне қарсы күресте оң нәтиже береді. Осы саланың мамандары жиында реакторлардың алуан түрлері мен олардың ерекшеліктеріне тоқталды. Атом электростанцияларын салу технологияларды да сөз болды. АЭС салынған жағдайда қажетті мамандарды өзімізде дайындау мәселесі де шарада көтерілді. Оқытушылар қажеттілік болған жағдайда Қазақстанда кадр даярлайтын бірнеше оқу орны барын айтады. Біз енді өзіміздің қажеттілік үшін ядролық инженерия деген мамандықты аштық. Олар керекті орталықтарда сол реактормен жұмыс істейді. Бірақ ол жерлерге инженерлік тұрғыдан маман керек деп сол бағытты ашып атырмыз. Бірақ енді АЭС керек болатын болса, ол мамандардың санын арттыру керек болады. Оны біз арттыруға шамамыз жетеді.